Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев жұмыс сапармен Сайрам ауданына келді. Облыс басшысы әуелі Сайрам ауданынан өтетін облыстық маңызы бар КХ-97 Ақсу-Шымкент автомобиль жолының қайта құру жұмыстарымен танысты. Содан кейін аудан әкімі Ұласбек Сәдібековпен бірге қамқорлық аймақтық бағдарламасы аясында көмек алған Қарасу ауылдық округының тұрғындарының шаңырағына барып, отбасының бүгінгі тыныс тіршілігін көрді. Сайрам ауданы Қарасу ауылының тұрғыны, мүмкіндігі шектеулі жалғыз басты ана Дариға Аманбаеваға Нұротан партиясы, Қарасу бастауыш партия ұйымы төрағасының ұйымдастыруымен баспана салып берді. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев пен Сайрам ауданының әкімі Ұласбек Сәдібеков қуаныш иелерінің шаңырағына барып, отбасының бүгінгі тұрмыс-тіршілігін көрді. Мүмкіндігі шектеулі бала өсіріп отырған үш баланың анасы қонақтарды шашу-шашып қарсы алып, алғыстарын білдірді. Түркістан облысында жүзеге асып жатқан қамқорлық бағдарламасы өзіңде барда өзгемен бөлісу, мұқтаж көңілі жарым жандарға қол үшін беруді меңзейді. Жақсы іске жанашыр, ізгі ниетті, ақ тілеулі азаматтар әлеуметтік жағдайы төмен мұқтаж жандарға тұрмысқа қажетті заттарын көмір отынын молынан үлестіруде. Жақын уақытта Қарасу елді мекенінің тағы бір отбасы тұрғын үй тауқыметінен арылады. Қамқорлықты қажет ететін Әбдуәлиевтер отбасына тұрғын үй салынуда. Аталған жұмысқа бастауыш партия белсенділері, ауыл тұрғындары, мәслихат депутаттары демеушілік жасауда. Қамқорлық жобасы аясында нұротандықтар алдағы уақытта көмекке мұқтаж отбасыларға баспана салып беру жалғастыра береді. Жалпы облыс бойынша 2000-ға жуық отбасына жоба аясында жан-жақты қамқорлық жасалмақ. Бұдан кейін Өмірзақ Естайұлы Сайрам ауданынан өтетін облыстық маңызы бар Көксәйек, Ақсу, Шаян, Мыңбұлақ автомобиль жолына күрделі жөндеу жұмыстары қажеттігіне көз жеткізді. Аудан орталығы Ақсу-Кент елді мекенін ретке келтіру жұмыстарын бағамдады. Сондай-ақ сапар барысында облыс әкімі бастаған жұмысшы топ Ақсу-Кент ауылдық округіндегі ауысымына 500 адам қабылдайтын аудандық емхана мен жедел жәрдем станциясының құрылыс жұмыстарымен танысты. Емдеу мекемесі жақын күндері ашылмақ. Өмірзақ Естайұлы Сайрам ауданындағы жұмыс сапарын Ақсу-Кент ауылдық округінде орналасқан Айкан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сүт зауытында қорытындылады. Айкан сүт өнімдерін өңдейтін зауытының ашылуы салтанатына қатысты. Бәсеке келетін үлкен завод салынды мынау ауданда. Кішкентай цехтан бастап мынадай үлкен заводқа келдім. Сондықтан бәріңізді құттықтаймыз. Бүгінгі тағы бір жеңіске келіп тұрмыз. Мынау ірімшік шығару, сиыр шығару ол енді сүт өндірісінде ең жоғарғы деңгейде деген сөз. Міне сол бәріңіздермен құттықтаймын бүгін. Аталған өндіріс орны өңірлер кәсіпкерлігін қолдау картасы аясында іске қосылған. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 100 миллион теңге және 24 миллион теңге көлемінде инвестициялық субсидияға қолдау көрсетілген. Жаңа өндіріс орнында тәулігіне 100 тонна сүт өндіріледі. 80 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Өндірісте түрік технологиясы мен ірімшіктің 9 түрі шығарылады. Жанар Әуез, Мади Жаппарханов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.